Армысыздар, Хабар 24 арнасында Кылмыс хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары сіздермен Олжас Омарбек. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Қостанайдағы алапат орман өрті қасақана жасалды. Төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин осылай деп мәлімдеді. Алматылық полицей өз-өзіне қол салуға оқталған жүкті келіншекті құтқарып қалды. Қазір ол психологиялық көмек алуда. Алматыда қаскөйлер сән ателесінен 5 миллион теңгені мүлкін тонады. Күдіктілер ізін суытқанмен тәртіп сақшылары оларды қолға түсірді. Алматыда бойжеткен жолдың қақ ортасына тұрып, оғаш қылық көрсетті. Сөйтіп, көлік қозғалысына кедергі келтірді. Қостанай облысындағы алапат орман өрті қасақана жасалды. Төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин осылай деді. Өйткені найзағай ойнап, жай түспегені анық. Қазір жергілікті прокуратура қызметкерлері Әулегөл ауданындағы өртке байланысты 3 бірдей қылмыстық іс қозғады. Біз өрт табиғи фактор әсерінен болды деген нұсқаны жоққа шығардық. Өйткені бұл аймақта найзағай болған жоқ. Көбіне найзағай біраз өрттерге себеп болып жатады. Біздің жедел топ 3-ші қыркүйекте өрт болған жерге келген кезде де тікұшақтан бақылау барысында да негізгі өрттен 1,5-2 шақырым жерде желге қарсы жанып жатқан өрт ошақтары болды. Онда адами фактордың қатысы болғаны сөзсіз. Сонымен қатар, жақын жердегі дала алқаптары өртенді. Бұл өрт әуелде далалық алқапта басталып, кейін жел екпінімен таралғанын көрсетеді. Ал орман ішіне қасақана от қойып жасыл шелекке зардап келтіргендер 8 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Сондай-ақ дүние мүлкі тәркіленеді. Өйткені бұл ауыр қылмыс санатына жатады. Алматылық полицей өз-өзіне қол салуға оқталған жүкті келіншекті құтқарып қалды. Тәртіп сақшысы өмірден баз кешкен бойжеткенді райынан қайтару үшін бар күшін салған. Қазір жас қыздың неліктен мұндай қадамға барғаны анықталып жатыр. Кезекшілікке түскен тәртіп сақшысы қараусыз қалған ғимараттың жанынан өтіп бара жатып, сонда аялдаған көлікті байқайды. Бірден сезіктенеді. Сөйтіп темір тұлпарды тексеруге келгенде өз-өзіне қол жұмсауға оқталған бойжеткенді аңғарады. Жас қыз өлім алдындағы хат мен арқан жібін де дайындап қойыпты. Мұны көрген полицей оны әңгімеге тартып сабырға шақырды. Абырой болғанда келіншек райынан қайтты. Қазір оған психологиялық көмек көрсетілуде. Абырой болғанда бұл оқиғаның нәтижесі оңынан шешілді. Әйел азаматша Динаман қазіргі таңда бұл оқиғаның толық себеп-салдарын анықтау үстіндеміз. Алматыда қарақшылар сән ателесіне баса көктеп кіріп, 5 миллион теңгенің мүлкін тонап кетті. Бетін тұмшалаған екі адамның күндіз сағат 11-лер шамасында кеңсеге кіргенін куәгерлер байқаған. Қаскөйлер өте шапшаң қимылдаған, сөйтіп саудагердің жоқтығын пайдаланып, сатылымға шығарылған бір талай киім-кешекті алып кетеді. Ұрылар оқиға орнынан ізін суытып үлгергенмен оңай олжадан пайда таппады. Өйткені тәртіп сақшылары оларды көп ұзамай қолға түсірді. Күдіктілердің бірі Түркістан, екіншісі Алматы облысының тұрғыны. Алматыда бойжеткен жолдың қақ ортасына тұрып, оғаш қылық көрсетті. Жас қыздың бұл әрекеті көлік жүргізушілерінің ашуына тиді. Оны әлеуметтік желіге тарап кеткен бейне жазбадан байқауға болады. Бойжеткен ары-бері ағылған көліктерді елемей жолдан алдымен еңбектеп артынша секіріп өтпек болған. Ол бұл ерсі қылық арқылы көлік қозғалысын қиындатты. Жүргізушілерге кедергі келтірді. Тұрғындардың ашуына тиген бұрындының оғаш қылығына қатысты тәртіп сақшыларынан жауап алдық. Бірге тыңдайық. Осы азаматшаның іс-әрекетін біз әкімшілік кодексінің 437-ші бабы бойынша бұзақылық дерек бойынша саралаймыз. Бұл іс материалдарын жинағаннан кейін міндеттерді сотқа жинап, сот өз шешімін шығаратын болады. Негізі 5 айлық есеп көрсеткіш мөлшерінде айыппұл көзделген бұзақылық үшін немесе 5 тәулікке дейін әкімшілік қамау көзделген. Бүгінге осы, әрдайым сақ болыңыз. Заңды белшесінен басқандар жазадан қашып құтылмайды. Осына қаперде ұстаңыз. Пайда емес, ар ойлайық. Ал егер оқыс оқиғаның куәсі болсаңыз, бірден 102-ге хабар беріңіз. Түсірілген бейне жазбаны біздің редакцияға жолдауды ұмытпаңыз. Амандықта жүздескенше.